Сосын ол қыз айтты: «Мен сіздің ақшаңызды жаңа ғана жаратып қойдым, қарыздарым бар еді, қарыздарыма беріп тастадым», – деді. Сен артыңда балконмен далаға қарап тұрсың, дұрыс қой? Артыңнан қайсы қыз тепкенін қалай көрдің? Сен көзің деген, артыңда көзің жоқ қой сенің. Мына жерден кетейінші дедім тезірек, мен қорықтым уже, аяқ қолым дірілдеп. Жылдағы айналым осы сайтта болған 8 миллиард теңгені құрады. Иә. Немене? Нақтысын айтсақ, зорлау болды ма, әлде барлығы да өз еркіңмен болған ба? Фарида, мысалға, өзінің есімін білмейді, ол айта алмайды. Соответственно, сол сценариймен алып кеткен да бұл кісіні. Мына кісі кім? Фарида ғой. Астарлы ақиқат. Молодцы. Вы даже не знали, как это доказать. Все, осы өсекті, молодцы. Бейсенбі күні КТК-да.